Шәкірт тәрбиелейтін білім бағбандарының біліктілігін арттыру қажет. Бүгін Астанадағы Назарбаев зияткерлік мектебінде республиканың әр өңірінен келген 256 ұстаз арнайы курстарға қатысып, тәжірибелі мамандардан дәріс тыңдады. Енді бұдан былай әрбір қазақстандық оқытушыға педагогикалық шеберлік орталығы мен Кембридж университеті бірлесе әзірлеген жаңа әдістемелер мен осы заманғы технологиялар қолжетімді болатын болды. Үш айлық бағдарлама шеңберінде 3000-нен астам ұстаз шеберліктерін шыңдап, білімдерін жетілдіреді. Бүгін мына Назарбаев зияткерлік мектеп біздің жаңағы ұлттық зияткерлік мектептермен ұлттық жаңағы өркен орталығында бірінші мұғалымдарды жинап, мына әлемдік тәжірибеге сай біліктілігін көтеретін курстарды ашып отырмыз. Биыл зияткерлік мектепте 1000 адам дайындалатын болады.